Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін өте дәмді лаваш жасайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Сіздер де видеоны соңына дейін қарап, тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Мінекей алдымен ыстық суымызды құйып аламыз. Бисмилла деп. Сосын тұзымызды саламыз, жақсылап араластырамыз. Сосын кішкене майымызды құйып, жақсылап араластырып, тұзы ерігенше араластырамыз. Сосын електен өткен дайын ұнымызды қосып, алдын қасықпен қозғаймыз. Өйткені су ыстық болады. Сосын қолмен елейтін боламыз. Қоюланғанша ұнымызды шетінен салып, қамыр елейтін боламыз. Сосын қолмен елейтін боламыз. Жақсылап июі қанғанша еледік. 10 минут қойып қойдық. 10 минуттан кейін қамырымызды алып, бөлшектерге бөліп шығатын боламыз. Тапамыздың көлеміне қарап бөлетін боламыз. Сіздердің тапаларыңыз үлкендеу болса, үлкендеу қып бөлесіздер. Мен тапам кішкентай болғандықтан, кішкене қылып бөліп алдым мен. Барлығын үстіп бөліп болған соң, шетінен жайып шығатын боламыз. Жұп-жұқа етіп жаятын боламыз. Неғұрлым жұқа болып жайылса, жақсы болып шығады. Мінекей осындай жұп-жұқа болу қажет. Енді осы қамырымызды қызып тұрған тапамызға салып, майда ештеңе құймайсыздар. Қызып тұрған тапамызға пісіріп алатын боламыз. Қатты пісіп кетпеуі қажет. Асты сәл қоңыр точка болса болды. Сосын ала береміз. Мінекей қоңыр болып шықты. Енді арғы бетін пісіретін боламыз. Мінекей дайын болды қамырымыз. Енді салқын суымызды жағып шығатын боламыз. Салқын суымызды жағып, екі жағына да. Сонда қамырымыз жұмсақ болып тұрады. Мінекей үйде бар заттардан жасай беретін боламыз. Піскен ет, колбаса, сыр қостым мен, помидор қосам, майонез, кетчуп қосасыз. Үйде не бар, соны қоса бересіздер. Өте дәмді болып шығады. Мен балаларыма осылай жасап беретін боламын. Сосын ащы қосып жіберсеңіздер болады. 3-4 қылып. Балалардың салмаймын мен, сіз өздеріңізге салсаңыздар болады. Аппетитті ашады. Майонезін, кетчупты барлығын салып, кішкене ғана лаваш жасайтын боламыз. Осылай лавашымыз дайын. Ас болсын, сіздер де мен видеома қарап жасап көрсеңіздер болады.